Студия сабақтың ұлаушылары. Мен бүгін сіздердің дұққатыңызға бүгін инфляцияның социал-экономикалық ақпетлері атамадағы темамды өтпекшімен. Өткен сабақларда инфляцияның мазмұны, оған тәсір етуші себептерін, һәм баға индексіне сақтау ұсынуларын көріп шыққан едік. Енді біз бүгін инфляцияның социал-экономикалық ақпетлері һәм оған қарсы күресу жолдарын көреміз. Инфляция социалдық ақпетлерге алып келеді. Инфляция номинал һәм хақиқи іс ақының өсуінің товар һәм қызметтер бағасының өсуі тезегінен арқада қалуына тікарланған. Инфляциядан зиянды белгіленген дәрамадағы барлық адамдар көреді. Инфляция номинал процент ставкасын көтереді. Милли валютаның алмасылау курсын төмендетеді. Нәтижеде милли пул бірлігінің сатып алу құқығы төмендейді. Нәтижеде қалқан қожалық субъектілері өздерінің милли пулларын қаттырақ, күшлірек валютаға, яғни сатып алу құқығы жоғарырақ, тұрақтырақ валютаға алмасылауға тырысады. Инфляция дарамадларын қайта бөлістіруіне һәм милли өнім көлеміне тәсір етеді. Бұл тәсірлерді түсіну үшін номинал дарамад һәм реал дарамад айырмашылығын дұрыс түсінуіміз керек. Номинал дарамад дегеніміз не? Номинал дарамад дегеніміз бұл адам бір адамның алатығын іс хақы түріндегі рента, процентлер түрін һәм пайда түріндегі алатығын барлық пулларының саны. Яғни бұл слайдта көрсетілгендей номинал дарамад бұл пул бірлігіндегі анықланған пул мұғдары, яғни бір адамның номинал дараматы сол адамның барлық түрдегі алатығын дараматлары болып табылады. Мәселен, менің номинал дараматығымды алатын болсақ, менің басқа процент алып отқан ісілерім жоқ, айлығым, іс хақым менің номинал дараматымның мұғдары болып табылады. Ал реал дарамат дегеніміз сол номинал дарамат мұғдарына сатып алуға болатын товарлар һәм қызметлер саны менен анықланады. Реал дарамат анықламасынан көрініп тұрғандай реал дараматты табу бір қанша қиыншылықтарға тура келеміз. Себебі номинал дарамат мұғдарына сатып алынған товар һәм қызметлердің мұғдарын санын анықлау қиыншылықтарға ұшырайды. Сондықтан да дүние жүзінің экономистері, ілімпаздары реал дарамат табу үстінде ізденіп, жер жүзі бойынша төмендегі формуланы қабылдаған. Инфляцияны есепке алған халда дарамат өзгерісін есептеу үшін реал дарамат индексі қолданылады. Ол төмендегі формуламен анықланады. Бұнда индекс P анықланған уақыт үшін реал дарамат индексі, индекс N анықланған уақыт үшін номинал дарамат индексі, индекс инфляции анықланған уақыт үшін баға индексі болып табылады. Яғни номинал дарамат индексін баға индексіне бөлген уақытта реал дарамат индексі келіп шығады екен. Бұны анық мысалда көреміз, төмендегі мысалда көреміз Өзбекстан жағдайында. Мысал үшін Өзбекстанда 2019 жылы адамлардың номинал дараматы 22%-ке өскен, бағалар 15.2%-ке өсті. Сонда номинал дараматтың коэффициенті 1.122 болады, баға индексі 1.1152. Бұнан реал дарамат индексі 1.1159-ға тең екенлігі көрініп тұрыпты. Демек, реал дараматымыз біздің 5.19%-ке өскен. Бұл жерде енді бір сауал келіп шығады. Не үшін біздің номинал дараматымыз 22%-ке өсті? Хақиқатында бюджетте істеушілердің айлығы 7%-ке ғана өсті ғой деген. Бұл жерде барлық халықтың, ісмерлердің дараматлары, пайдалары, ренталары, процентлері есепке алынған халда ұлыма орташа 22%-ке өскен. Ал бірақ инфляцияда 15.2% болғандықтан реал дараматымыз 5.9%-ке ғана өскен. Инфляция күтілген һәм күтілмеген болуына қарап дараматларды қайта бөлістіруге тәсір етеді. Күтілген инфляция жүз бергенде адамлар инфляция ақыбетлерін азайттыру үшін алдынан ілажылар көріп қоюы мүмкін. Инфляция белгіленген дарамат алушы адамлар группасының дараматларын азайттырып, ал басқа адамлар группасының дараматларын көбейттіріп, ұлыма дараматларды қайта бөлістіреді. Инфляциядан ұтысты фирма басқарушылары
басқа пайда алушылар көруі мүмкін. Егер таяр өнімге баға, оның ресурсларына қарағанда тезірек өссе, онда фирма қаражетлеріне қарағанда пұлдағы фирмаға келіп түсу тезірек тезілікпенен болады. Сондықтан да пайда түріндегі айрым дараматлар инфляция толқынынан озып кетеді. Нәтижеде инфляция ақыбетлері әсіресе пенсионерлер, студентлер, көпбалалы қожалықтардың тұрмысына һәм кем тәмінленгендердің тұрмысына үлкен зиян келтіреді. Сондықтан да инфляция индексі жоғары болған дәуірде пұлды бос ұстап тұрмастан әрекетке түсірген мақсатқа муафық болып табылады. Бұл жерде бір нәрсені айтып өтуім керек. Инфляцияның коэффициенттері бойынша бөлгенімізде, классификацияланғанымызда 3%-ке шекемгі инфляция пайдалы инфляция болып табылады екен. Себебі 3%-ке шекемгі инфляция адамларды өзінің пұлларын іске, бір жұмысқа, сделкаға вкладывать етуге ұрындырады, әрекетлендіруге пұлларын. Инфляция аманат сақлаушылардың аманатын азайттыруы мүмкін. Егер инфляция дәрежесі аманат пұлларының процент ставкасынан жоғары болса, онда аманат пұлларының құны пәсейеді. Сондықтан да қазіргі уақытта банктердің ең бас машқаласы адамлардың пұлларын депозитке тарту болып табылады. Адамлар банктерге сенбегендіктен пұлларын депозитке қоймастан инфляция болып кететін болғандықтан басқа затларға вкладывать етуге әрекеттенеді. Ал біз сондықтан да банктердің бос ресурсларының мұқтары көбеймейді. Адамлардың пұлларын депозитке көбірек тартып, банктер халықтың сеніміне енуі үшін оның процент ставкасы депозиттің жоғары болуы керек. Инфляция сондай-ақ дебиторлар һәм кредиторлар арасында дараматларды қайта бөлістіреді. Әсіресе алдынан күтілмеген инфляция дебиторларда кредиторлар есебінен ұтыс келтіреді. Бұл жерде мысал үшін алып қарасам, мен мәселен 3 жылға 10 миллион сом кредит алған болсам, мен банктің есебінен ұтысқа ерсемін, егер инфляция жоғарыда мұқдарда болса. Мен қымбатырақ пұлларды алып, арзан пұлларды қайтарамын. Соның үшінде инфляция индексі жоғары тезілікте болып отырған уақытларда кредит алу пайдалы, ал депозитке қою зиян болып табылады екен. Инфляцияға қарсы саясатты әмелге асыруда экономистердің пікірінше екі жолы барлығы көрсетіледі. Ұлыма талапты тәртіпке салу, ұлыма ұсынысты тәртіпке салу. Және бұл жерде айтып өтетініміз уақытта қазіргі карантин дәуірінде инфляцияға жылаулау үшін біз инфляцияны таргетлеу ұсылында көбірек әтібар беруіміз керек. Сондай-ақ екінші ұсыл қымбат бағалы қағаздар базарын рауажландыруға әрекет етуіміз керек. Өзбекстанда қазіргі уақытта қымбат бағалы қағаздар базары жүда әстелікпенен рауажланбақта. Біз әхметті қазір карантин дәуірінде қымбат бағалы қағаздар базарына әхмет берсек, инфляцияны жылаулауға тәсір еткен боламыз. Айрым есаплаулар бойынша айрым ілімпаздардың инфляцияны 1%-ке пәсейту жұмыссыздықты 2%-ке өзінің табиғи дәрежесінен көтеруге алып келеді. Һәм осы уақытта хақиқи жалпы милли өнім 4%-ке азаяды екен. Және осы жерде айтып өтетін бір затымыз, айтып өтетін ахметлі затымыз, маған осындай сауалдар болады. Егер қазіргі уақытта инфляция жоғары дәрежеде болып отырған болса, біз тұрақ жайларға, көшпес мүлікке пұлларымызды вкладывать еткеніміз дұрыс бола ма деген сауалдар болып қалады. Бұны мәселен Россияда ілімпаздардың айтуы бойынша пандемия карантин дәуірінен кейін тұрақ жайлардың бағасы түсіп кетеді екен. Сондықтан да мен тұрақ жайларға вкладывать етуді ойша ұсыныс етпеген болар едім. Осындай жағдайлардың барлығын есепке алған халда Өзбекстан Республикасы өзінің пұл кредит саясатын әмелге асырып, һәм ақырғы жылларда айтарлықтай макроэкономикалық тұрақтылыққа, өндіріс көлемінің өсіміне, милли валютамыздың тұрақтылығына ерсілген еді. Қазіргі пандемия уақытында мемлекетімізде жер жүзі мемлекеттеріндегі сияқты инфляцияның өсіп кетуі сөзсіз. Көптеген экономикалық реформалар қабылдауға тура келеді. Кейінгі видео сабағымызда
кейінгі видео сабағымызда бұл реформаларына бағышылмады. Бүгінгі сабағымда мен пайдаланған әдебиетлерім Стэнли Брю МакКоннеллдің экономикс кітабынан пайдаландым, сондай-ақ Лаврушиннің деньги, кредит и банки кітабынан пайдаландым. Хәм деньги, кредит, банки Абрамовичтің кітабынан пайдаландым. Бұлардың барлығы модельді келтірілген, модельді, неке модельді өзін-өзі тақыралар, сауалары деп кіртілген модельге, сондай-ақ тестілер келтірілген, кілт сөзлер келтірілген төрт тілде, әм глоссарий келтірілген төрт тілде, модельде. Модельден пайдаландың, модельге кіріп оқың, сессияларыңызда, экзамендеріңізде табыстар тілеймін. Қатыларыңыз үшін рахмет.